Ақтөбелік жас ана Қазақстанның электронды үкіметі порталының 4 миллионыншы пайдаланушысы болып тіркелді. Тұрғындарға қызмет көрсету орталығына өз мекен жайы туралы ақпарат алуға келген 21 жастағы Анна Вендер орталық қызметкері көмегімен ЕГОВ порталына тіркелді. Сөйтсе порталдың 4 миллионыншы пайдаланушысы болыпты. Облыстық ақпараттық технологиялар орталығының кеңсесінде Аннаға арнайы сертификат пен ұялы телефон табыс етілді. Шара барысында айтылғанда ЕГОВ порталының тұрғындар арасындағы танымалдылығы күн санап өсіп келеді. Осында 7 ай бұрын ғана оны пайдаланушылардың саны 3 миллион болса, бүгін 4 миллионға жетті. Ал бұл Қазақстанның экономикалық белсенді тұрғындарының тең жартысы ЕГОВ қызметін пайдаланады деген сөз. Мен соңға келедім, и мені маған айтты. Мен 4 миллионның пользователі ЕГОВтың болып кеттім. Мен соңға келгенде адресін справка алайын деп едім. Бірақ маған өте қиын баруға. Менде кішкентай балам бар. Енді мен білем, компьютерден сайтқа кіруге болады. Содан справканы тез алуға болады. Енді де мобильный телефон да бар. Мен мобильный телефонға кірем, кез келген справканы алам. Бұл өте жақсы сайт. Кіре беріңіз сол жерге.